Сәлем, достар! Менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін өзімнің каналымда рецепт емес, бір техниканың обзорын жасаған келіп тұр. Ендеше осы видеоны соңына дейін қара, менімен бірге болыңыздар. Каспи магазинен заказ бердім. Жаңа ғана шетін ашып бастап жатырмын. Ендеше бірге қарайық. Бұл тапсырыс бергенім портативный блендер фирмасы Китфорд. Қазір ашып көрейік. Өзімен бірге қағаздары жүреді, яғни инструкциясы жазылған, қалай қолдану керегі. Барлығы түсінікті етіп көрсетіліп тұр, өздеріңіз оқып алуға болады. Және де осындай холодильникке жабыстыруға арналған магнитігі бар екен. Бұл блендердің өзі көлемі шап-шағын, өзіңізбен бірге спорт залға көшеге алып кетсеңіз болады. Ыңғайлы және де сапасы да өте жоғары екен, ұстаған кезде бірден байқалады. Блендерді қосу үшін жоғары жағындағы кнопканы екі рет басамыз, сол кезде қосылады. Сонымен қатар өзімен зарядкасы бірге жүреді. Зарядкасы магнит, өте ыңғайлы екен, қозғалып кетпейді, ал екінші жағы USB. Бұл блендердің тағы бір ұнаған тұсы, смузи немесе коктейль жасап болғаннан кейін астындағы ыдысты стакан ретінде қолданып, іше берсеңіз болады, яғни келесі ыдысқа құйып қажет емес. Сондай-ақ, жуған кезде өте ыңғайлы, кнопкасы басылып, пышағы қолды кесіп кетеді деп қорықпайсыз, өзі қақпағы жабылмайынша қосылмайды. Яғни видеода көрсетілгендей, өзінің арнайы сызығы болады, соған келгенде ғана біздің блендеріміз қосылатын болады. Жалпы бұл блендер смузи, коктейль жасауға арналған. Қазір мен смузи жасап көргім келіп тұр. Дәл осы смузидің жасалу жолы менің YouTube каналымда бар. Қажет болса, сіздерге осы видеоның астына жасалу жолын қалдыратын боламын. Алдымен жемістерді турап алдым. Кейін айранды құйып, қақпағын жауып, смузиді жасаймыз. Тағы бір ескерте кететін жағдай, блендердің ішіне салатын заттарымыз максимальный деген сызықтан аспауы қажет, өйткені блендерді қосқан кезде сыртына тасып, төгіліп кетеді. Және де қақпағын мұқият жабамыз, екі сызықты бірдей қылтып келтіреміз, манағы айтып кеткендей. Блендерімізді қосып, смузиімізді осылай оп-оңай дайындаймыз. Шамамен 1 минуттан кейін өзі автоматты түрде тоқтайды, кері қосып алсаңыз да болады. Жалпы бұл блендер бізге қатты ұнады, көлемі шағын, сөмкеге алып жүруге болады, және сапасы жағынан өте жоғары. Мен негізінен көп уақыт бойы осындай блендерді іздедім, өйткені жолдасыма сыйлыққа бергім келді. Өзімнің іздеген сыйлығымды таптым деп ойлаймын. Достар, бүгінгі менің блендерге жасаған обзорым ұнаса, мені қолдауды ұмытпаңыздар, лайк басып, комментарий жазып, сондай-ақ менің каналымнан тағы да қандай қызықты рецепттан бөлек қызықты видеолар көргілеріңіз келеді, соны да жазып кетсеңіздер болады. Сіздермен болған Қадырбек Сағыныш, келесі кездескенше.